Таң самалы. Осындай атаумен Қазақстан орталық концерт залында халықаралық және республикалық байқаулардың лауреаты Жұмабек Қаңтарбаевтың шығармашылық кеші өтті. Концертте ұлы ақын Абайдың шығармаларынан бастап Нұрғиса Тілендиев, Қапан Мусин, Сыдық Мұхамеджанов, Мұхан Төлебаев, Нағым Ендіғалиевтің романстары шырқалды. Өзімде баяғыда бір арман болатын осындай қазақ композиторларының романсынан кеш беру. Сол кешті мұны осы сәтке келген шығар. Жастар жылына бейіл, жастардың жылы болғаннан кейін осы алғашқы концертімді Қазақстан композиторларының романсынан бастағым келді. Терең толғанысқа толы, кең тынысты туындыларды Жұмабек Қаңтарбаевпен бірге Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, Қазақстан Республикасының дарын мемлекеттік жастар сыйлығының иегері Азамат Жылтыркөзов және халықаралық байқаулардың лауреаты Әйгерім Алтынбек те шырқады. Айта кетейік, Жұмабек Қаңтарбаев келесі кешін орыс композиторларының романстарына арнамақ. Тәуелсіздік сарайында 300 жылдан бері сақталған майда жәдігерлер көпшілік назарына ұсынылды. Жапондықтардың сәндік қолданбалы өнер туындысы Нэцке деп аталады. Жыл жұмалы көрмеге қойылған 100-ге жуық майда мүсін Жапон қорына тиесілі. Бастапқыда Нэцке ерлер киімінің әшекей болып саналса, қазіргі таңда құнды жәдігер қатарына қосылды. Нэцке көрмесін әлемдегі барлық елдердің назарына ұсынып келеміз. Ресейде, ТМД елдерінде және тағы да басқа мемлекеттерде болдық. Біз бұған дейін бұл көрмені Непал халқының назарына ұсындық. Ал Астанадан кейін Алматы қаласына, Филиппин еліне баруды жоспарлап отырмыз. Көрмеде келушілер ағаштан жасалған заманауи Нэцкені көзбен көріп қана қоймай, қолмен ұстап көрді. Бір қарағанда түсініксіз көрінгенімен арасында тартымды туындылар да жетерлік. Жәдігердің биіктігі небәрі 3-4 сантиметр ғана. Қазақстан мен Жапон елінің мәдениетінің ары қарай жаңағы қалыптасуына және ары қарай дамуына осындай көрмелер үлес қосатынына сенімдімін. Бұл біздің Жапон елшілігімен екінші көрмеміз және тағы да өзіміздің жобаларымыз бар, бірге жасайтын, сондықтан да әлі де көп көрмелер күтудеміз. Шеберлер Нэцкені жасау үшін 18-ші ғасырдан бастап пілдің сүйегін, бұғым үйізін, кейін теңіз жануарларының сүйектері мен тістерін пайдаланған. Ұйымдастырушылардың айтуынша, Нэцкені жапондықтар күнделікті өмірде қолданбағанымен оны жинайтындардың қарасы қалың. Зиянды тылсым күштерден, тіл көзден сақтану үшін қазақ халқы тұмар тақса, жапондықтар Нэцкені қолданған. Миниатюралық мүсіндер карикатуралық стилде жасалынған. Ең бастысы осы біздің көркем өнер осындай кішкентай мүсіндерден 32 мың жыл бұрын басталынған. Палеолит кезінде осындай кішкентай мүсіндер болған. Ол қазір ол жаңағы Нэцкенің өзі жаңағы ер адамның кимононың костюмінің жаңағы бір құралы ретінде, құрал сайманы ретінде болған жаңағы. Тепенденікті сақтау үшін немесе жаңа қалтасын жабу үшін түйме ретінде пайдаланған. Горки атындағы мемлекеттік академиялық орыс драма театры жаңа қойылымның тұсауын кесті. Шығармашылық ұжым өнерсүйер қауымның назарына Антуан де Сент-Экзюперидің «Маленький принц» ертегісін ұсынды. А где же люди? Пустыне все-таки одиноко. А где люди? 118 жылдық тарихы бар театр «Маленький принц» қойылымын осыдан 20 жыл бұрын сахналаған болатын. Шығармашылық топ араға біраз уақыт салып, спектакльдің жаңартылған нұсқасын көрермендер назарына қайта ұсынды. Александр Корженко 20 жыл бұрын «Маленький принц» кейіпкерін сомдаса, бұл жолы географ маманының рөлінде ойнайды. Осыдан 20 жыл бұрын мен «Маленький принц» рөлінде ойнадым. Ол кезде қойылымды Стефаниев сахналады. Бүгінгі қойылыммен салыстыратын болсақ, ол кезде пластика көп болды. Ал мұнда техникаға көп мән берілген. Спектакльдің осы нұсқасы да ұнайды. Мен үшін өте қызықты. Бұл жолы «Маленький принц» кейіпкерін Айжұлдыз Бағланова сахналады. Қойылымда кішкентай ханзада адалдыққа, жақындарымыз үшін әрқашан жауапты болуға шақырады. Бағдарлама соңында жақын күндері өтетін шаралардың афишасын ұсынамыз. 27 ақпан күні Астана опера театрында «Травиата» қойылымы өтеді. 28 ақпан күні Абай атындағы мемлекеттік академиялық опера және балет театрында «Веселая вдова» опереттасы ұсынылады. 28 ақпан күні Қостанай облыстық орыс драма театры көрермендерін «Под небом Парижа» спектаклімен қуантады.